Исен мысыз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатсина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Биш күн ішінде ойлық норма көлемінде қор ашолы қор білен нешік күреші. Финиш сызығында шолда капитал ремонттан соң инфекцион қосақанының Г-блогы ошылды. Изгілік ішлерге ношар хауа шортлары да қымыш ауламай шолдан Лисичанскқа гуманитар ердемнің шыраттағы партиясы жіберілді. Биш күн ішінде 17-сінен 21-ші ғынварға қадар ойлық норма көлемінде қор яуды. Бүгін бұл хоқты аппарат кенешмесі вақытында Башқарма комитет жетекшісінің бірінші ұрын басары хабар етті. Есігізге түшіребіз, республикада ношар хау атырышы, буран күшлі жел көпләп қор яуды. Оның нәтижелерін жинәр үшін шахарге күшейтілген режимдаршыларға бірінші күн керек болашақ. Толыра хабаршы біз материалында. Қор қатламының бейкілігі 61 сантиметрні тәшкелейті. Қыш башынан қор сақлағышқа 39 мың рейс есалған. Башқарма комитет жетекшісінің бірінші ұрын басары сөзлерінше, көрсеткішлер шулу күшірбілен шағыштырғанда 2 топқыр дейерлік юғарырақ. Шулай ұл шахарге бұранға әзір бұлуларын шуның орқасында коллапсқа ел қоймауларын үстеді. Но теперь предстоит провести масштабную работу в течение всей этой недели для того, чтобы устранить все-таки те заносы и ту наледь, которая появилась в этот период. Потому что одномоментно это снежное одеяло, которое накрыло город 61 сантиметр, убрать, конечно, невозможно. Вот, но охрана, когда юлчилар хам коммуналь хизметкерлер кышли бураннан барлық нәтижелерін бітіру үшін күшейтілген режимда үшлеуін деуамитерлерді планаштырыла. Шунан соң олар ғадәти кышқы шырға күші олашақ. Автомобиль юлары предприятиесінің ин юғары юкленішлер вақытында 221 млек ортақ мақсусы техника хам 100-ден ортақ ішші, идреші компаниялардан 1000-нен ортақ жейштіруші жәлі бітілген. Шулай оларға бетараф болмаған шолы кішілері ердемге шықты. Шахар башлығы белгілеп өткенше, бұл күнлерді ауырлықлар барысында бірләштірді. Это придает новые силы и работникам жилищно-коммунального хозяйства. Уверяю вас, они работали, не покладая рук, но человеческие возможности тоже не безграничны. Механизатор, водитель большегрузного автомобиля не может работать 24 часа, так же, как любой из нас. Юлшылар ширатла бишли, шулай деп, қор тәулік әйленесі жиыштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадзинова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Финиш сызығында шолда капитали ремонттан соң инфекцион хостаханының Г-блогы ошылды. Тонтоналы шорада республиканың сәлеметтік соқлау министры Марсель Мигнулин қотнашты. Оңа медицина учреждениесінің нешік өзгергенін көрсеттілер, шулай Г-блогын яңарту турында фикір олыштылар. Толыра қолдағы минутларда. Яғышлы аурулар хостаханасы шолы қолқынағына түгіл республиканың 17 районына да хызмет көрсеті. Әбу 1 миллионнан ортық кіші деген сөз. Медицина учреждениесінде капитал ремонт 2018 елда башлана хам этаплап өткерілі. Бұл вақыт ішінде А, Б, В1, В2 блоклары яңартылған, көптен түгіл Г блогын түзіклендіру тәмамланды. Аппараты ВЛ есть, дефибриллятор есть. Все, что нужно здесь есть, монитор. Для оказания первой неотложной помощи здесь все есть. Корпуста қабыл ету диагностика хам инфекция бүліклері 38 мельцер бокслары қоралған. Пациентларына хам кроватында кислород білен вакуум, персонал шоқыру түймесі бар. Республиканың сәлеметтік сақлау министры Марсель Мигнулин шол инфекцион хостаханасын республика хостаханасы білен бір басқышқа қойды. Все инфекционные пациенты за КАМИ, особенно, значит, которые требуют специализированной помощи, они должны поступать сюда. Коечный фонд достаточен. Оборудование современное, новое, хорошее. Специалисты, квалификация также позволяет это все делать, поэтому это уровень серьезный этой больницы. Яғышлы аурулар хостаханасының капиталь ремонтлау проектын ғамәлге ашыру Татарстан Республикасы рәйсі Рустам Миңнаханов һәм республиканың сәләмәтлік сақлау министры Марсель Мигнулин ярдәме белән мөмкин булды. Республика бюджетынан 2 миллиард 800 миллион сум ортық оқша бөліп берілгені шулық есептен медицина жиһазларына 800 миллион сумнан ортық. Мы благодарим за реализацию проекта по капитальному ремонту Рустама Михайловича Миңнаханова. Мы благодарим профильное министерство, Министерство здравоохранения нашей республики, лично министра, всю его команду, которая занимается и занималась этим проектом. Безусловно, усилия республиканского министерства, усилия руководства города
дает такие результаты. 2024 жылда ұшыратын Д-блогы галереялар, санитар транспорт, үткергіш, хайм, КПП көті. Үшлеріне ел оқырына қадар тема олау планаштырыла. Лилия Гатсин, Алинар Султанов, Йоғалықлар. Сәлеметтік сақлау министрінің үш визиті борышында 5-ші шахар қосақанасының түзу мәселесі де иқтибарсыз қолмады. Бұшолыдағы ең зур деуалау учреждениесі. Оның составына 18 профиль бойынша 100 мүнгі еқын күшіге қызмет көрсетуші, 5-ші хам 9-ші поликлиника хам 604 койкылы стационар кірі. Күн сойын медицина ердемі шолы қолқынағына түгіл, көрші районарда ешушілерге де көрсетілі. Республиканың сәлеметтік сақлау министрі Марсель Мингнулин сөздерінше, еңа объект проекта әзір, әмі түзілішінің түгел вақыты әлі әйтілмей. Сейчас уже готов проект, и он классный проект получился, я вам хочу сказать, потому что где-то мы его дорабатывали совместно с проектантами. Больница будет просто классная, многопрофильная, с решением многих моментов. Вот понимаете, есть стандарты определенные. А есть уже какие-то определенные наработки в связи с практической деятельностью, с опытом определенным, да? И вот это с учетом и стандартов, и вот этого и опыта, все вот эти вот решения, они как раз реализованы в данный проект. И я думаю, что будет очень хорошая больница. Изгілік үшлерге ношер хауа шортлары да құмашы оламы. Шолдан Десичанска гуманитар ердемнің шираттағы партиясы жіберілді. Озық түлі Күрістем Гатин хам оның командасы үшін белгіленген. Волонтерлар олға табада Россиының яңа түбеклерінде ешевші тыныш қолық үшін ризы қазірлеші хам оларына ұшатащақ. Привет, привет. Ничего, все нормально, все хорошо. Скоро выезжать будем. Ромил үшін бұл сәфер біріншісі. Ек машинасының ертуші сөзлерін шау көптен енді гуманитары ек үлтірге тілеген. Лекен қазіргіне өз тілеген шыңға ошырға олған. Қазіргі ғоди болмаған шырда бірлершірге қан бір-біріне ердем үтірге керек дейіл. Йоқынарының фотосүретлері ісі оңа күш беріп тұрашақ. Везу фотографии своих любимых, родных. Будет мне придавать сил, бодрости, желание вернуться быстрее домой к родным и близким, которые будут сидеть дома, ждать, переживать. Роминның ек машинасында 20 тоннадан орты гуманитар ек. Бұл азықтылік түрлі ермалар, тушонқы, тұз, шекер, хамбашқа түрлі ризықлар. Ол Рустем Гатин командасы үшін тупланған. Күн сойын волонтер Лисичанскидағы тыныш қолық үшін 5-р мін порция ризық әзірлей. Шолы мөрі шетті қолмышы илінің яңа түбеклеріне ердәмі түшілерінің борсына да рахмет білдірді. Вы знаете, что время от времени Лисичанск подвергается ракетным обстрелам. К сожалению, гибнут люди. И в этой ситуации наши челнинские настоящие мужчины, наши герои, выполняют простую, но очень важную и нужную работу. Қойбіреулер Россиының яңа түбеклеріндегі тыныш қолықны соқлы, икіншілері күн сойын оларына қойна ризық білен тәмін ете. Шахар бошлығы белгілі бүткенше ердем көрсету керек қадар дәуам етешек. Лилия Гатсина, Эльмир Гайнадзинова, Сергей Вильданов, Йоңалықлар. Бұл сізге жеткіресі соңғы мәлімөті біз еді. Мені Лилия Гатина сіздің білен сау бұл ашам, үсені мен бұлағыз. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес – Новый город, 1815. В производственную компанию «Роротек Кама» по изготовлению автокомпонентов из пластмасс требуется. Оператор АПЛСУ, зарплата 45 000. Телефон 8 960 076 88 01.